Құрметті көрермен, хабарымызды бастамас бұрын аңдатпаны көріп алсақ. Жолаушылар пойызының астыңғы орындары 20%-ға қымбатқа сатылмақ. Қазақстан темір жолының жаңа жобасы жайлы не білеміз? Түркістан облысында толасы жауынның салдарынан бірнеше ауылды су басты. Адам шығыны бар. Елімізде ең өршіп тұрған 3 дертке ем болатын препараттар шығарылмақшы. Қатерлі ісікпен күресетін компания Қазақстан нарығына қашан келеді? Түркістан облысындағы толассыз жауыннан ауылдарды су басып салдарынан 2 жастағы бала қайтыс болды. Қайғылы оқиға Қазығұрт ауданында тіркелді. Өз үйінің ауласында ересектердің қарауынсыз қалған бүлдіршін жаңбыр суымен толған шұңқырға құлап кетіп көз жұмған. Сондай Қазығұрт, Бәйдібек, Сарағаш аудандарында 21 үйді су басқаны анықталды. Қорада тұрған 13 уақ мал қырылып қалған. Төтенше жағдай бөлімінің мамандары жергілікті коммуналдық және су шаруашылығы қызметкерлерімен бірлесіп, арнайы техникалармен аулалардағы суды тазартып жатыр. Түнімен жауған жауын салдарынан Сарағаш, Қазығұрт, Бәйдібек аудандарында тұрғын үй ауларына су кіру жағдайлары орын алды. Сарағаш ауданында 2 мал қора ішіне су кіріп, салдарынан 13 уақ малы суға тұншығып өлген. Сонымен қатар Қазығұрт ауданында 1 қора құлау жағдайы орын алған. Жалпы осы су сору жұмыстарына департамент және жергілікті атқарушы органдарымен тиісті су қашырту жұмыстары атқарылды. Ал Қостанай облысында қарлы жаңбыр жауып, соңы көктайғаққа ұласты. Салдарынан жол жүргізушілері қиналып қалды. Қарабұтақ тас жолында бүгін жеңіл көліктерді таситын тұрал трасса жиегіне аударылып қалды. Көлік жүргізушісі рөлді игере алмаған. Абырой болғанда зардап шеккен ешкім жоқ. Тек құлаған көліктің үстінде тиелген 8 машина болғанын ескерсек, оларды жөндеуге біраз қаражат кететіні анық. Қазір жауаптылар Рудный, Қашар, Федоровка және тағы бірқатар бағыттар бойынша жолдардың жабылғанын айтты. Осы ретте полиция департаменті жүргізушілерге жол ережесін барынша сақтап, сапарға шығарда сақ болуды ескертті. Ал синоптиктер ауа райының мұндай құбылысы әлі бірнеше күнге дейін жалғасады деп отыр. Бүгін мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев парламент сенатының төрағасы Мәулен Әшімбаевты қабылдады. Президентке сенаттың еліміздегі реформаларды заңнамалық тұрғыда қамтамасыз ету жөніндегі жұмысы туралы баяндалды. Атап айтқанда, адам құқықтары жөніндегі уәкілдің конституциялық соттың прокуратураның қызметін реттейтін конституциялық заңдардың жобалары туралы сөз қозғалды. Кездесу барысында президент әлемдік және дәстүрлі діндер көшбасшылары съезінің идеялары мен қорытынды құжатын одан әрі ілгерілету және форумды дамытудың 2023-2033 жылдарға арналған тұжырымдамасын әзірлеу жөнінде тапсырма берді. Қазақстан қарыз алмақ, бюджет тапшылығын жауып, қаражат әлеуметтік салаға жұмсалады. Бүгін қаржы министрі Ерлан Жамаубаев депутаттар алдында Даму банкінен қарыз алу туралы заң жобасын қорғады. Құжат мақұлданды. Қарыз сомасы 346 миллион еуроға жуық. Халықаралық қайта құру банкі береді. 2,5% бен 11,5 жылда өтеуіміз керек. Бұған қаржы министрі қуанышты. Себебі көптің қолы жетпей жүргенде біздің экономиканы әртараптандыру, бәсекені арттыру шаралары Даму банкінің көңілінен шығыпты. Қарызды алудағы мақсат бюджет тапшылығын жабу. Қазір 3 триллион теңгедей қажет. Мұны ұлттық қордан өтеу ұтымсыз дейді. Одан да қаржыға тимей, сақтағанды дұрыс санайды. Біз осы триллионды жабу, 3 триллионға жуық қаражатты жабу үшін қайдан аламыз? Біріншіден ішкі нарықтан тартамыз, құнды қағаздар шығару арқылы. Немесе сыртқа құнды қағаздар шығарамыз. Бірақ сыртқа құнды қағаздар шығару тиімсіз. Ол жерде 5-6% кетіп қалады. Сондықтан да осындай құрылымдық займдар бізге тиімді. Ол 2,5%-ден аспайды. Алмақтында салмағы бар. Жалпы қарыздарды қайтару мен оның пайызын өтеу үшін жылда республикалық бюджеттен қаржы қаралады. Ол 10%-дан аспауы керек. Бірақ сол межеге жетіп қалдық. Сондықтан депутаттар несиеге келіспес бұрын парламентпен кеңескен жөн дейді. Осындай келісімдерге отырмас бұрын ақылдасып алғандарыңыз дұрыс. Біраз уақыттан бері жұмыс жүргізілді, арада уағдаластық бар деп біздің алдымызға келіп тұрмай. Әлбетте заң жобасын мақұлдаймыз. Бюджет тапшылығын толтыру керек. Тек парламентке күні бұрын ескертіңіздер.
Елдің жалпы ішкі өнімі 100 триллион теңге. Экономистердің есебі осы. Ал сыртқы қарыз соған шаққанда 24%-ға тең. Бұл АқШ пен Еуропаның берешегіне қарағанда шүкір, оларда 100%-ден асады. Қаржы министрі осындай салыстырма жасады. Нысаналы ғыл, Төлеген Байкенов, жаңа уақыт. Жер мен жылжымайтын мүлік кадастрының жалпыға жария картасы пайда болады. Ал оларға берілетін құжаттар қазіргідей жеке-жеке емес, енді біріктіріледі. Яғни жалғыз мемлекеттік акті ғана беріледі. Бүгін депутаттар аталған заң жобасын қабылдады. Бұл азаматтардың жылжымайтын мүлік нысандары туралы ақпарат алуына ыңғайлы болады. Себебі ашықтық сақталып, құқық қорғалады. Жария кадастрлық картасына кіріп, бас жоспарға сәйкес қай учаскелер бос екенін көруге болады. Сол жерде өзіңізге ұнаған учаскені белгілеп, заңда бекітілгендей аукционға шығара аласыз. Сосын электронды үкіметтегі жеке кабинетіңізге жұмыс барысы туралы хабарлама түсіп тұрады. Желтоқсанның бірінен бастап еліміздегі пойыздардың астыңғы орны үстіңгісіне қарағанда 20%-ке қымбатқа сатылады. Қазақстан темір жолы компаниясы бүгін баға тарифіне осындай өзгеріс енгізді. Бірақ бұл тәртіптің тек коммерциялық бағыттарға ғана қатысы бар дейді. Коммерциялық деп мемлекет тарапынан субсидия алмайтын пойыздарды айтып отыр. Олардың қатарында Алматы Маңғыстау, Алматы Орал, Алматы Петропавл, Астана Шымкент және Алматы Атырау бағыттары бар. Қазақстанда TikTok өкілдігі Алматы қаласында ашылатын болды. Ол туралы елордада өтіп жатқан Астана Media Week 2022 апталығында айтылды. Әлемге кеңінен танылған әлеуметтік желінің Қазақстанға келетіні туралы ақпаратты осыған дейін жаңа уақыттың шығарылымында айтқан едік. Бұдан бөлек елімізде медиа мектептер ашу жоспарланып отыр. Онда тек журналистердің ғана емес, кез келген қазақстандықтардың ақпараттық сауаттылығын арттыруға басымдық берілмек. Айтулы шарада тағы қандай мәселелер талқыланды? Әріптесім Асылбек Тойбек тарқатсын. Медиа саласының майталмандары жиналған биылғы форумның тақырыбы «Жаңа дәуір, жаңа медиа». Айтпаса да түсінікті, қазір әлеуметтік желінің ақпарат саласындағы рөлі орасан. UR Social компаниясының дерегі бойынша жаһанда 5,5 миллиард адам ұялы телефон қолданады екен. Ал интернет қолданушылардың саны 5 миллиардқа жуықтаған. Әсіресе соңғы бір жылда TikTok танымалдылығы күрт артты. Енді аталған әлеуметтік желінің Қазақстандағы өкілділігі ашылады және қосымшасы қазақ тіліне аударылады. Аудитория в Казахстане творческая. Қазақстандағы аудитория шығармашылыққа бейім және адамдар платформаны ұтымды пайдаланады. Жаңа контент жасап жатқан көптеген музыкант, мұғалім, жас аналарды байқаймыз. Біз қоғамдастыққа жақын болғымыз келеді. Сондықтан биыл күзде Қазақстанда өкілдік ашқалы отырмыз. TikTok-тағы контентті барынша қызықты және пайдалы етіп білім беру ұйымдары мемлекетпен бірге көбірек жобаларды шығаруға қуанышты боламыз. Мета және TikTok қазақстандықтарды медиа сауаттылыққа оқытуға ниеттеніп отыр. Себебі ақпарат ағынында талғамсыз тараған хабар өте көп. Ақиқат пен жалғанның, жаланың, өсек пен өтіріктің ара жігін ажырату қиын. Ақпарат министрлігі де осы мәселеге сондықтан басымдық бермек. Әрине, әуелі бірінші журналистердің біліктілігін жетілдіру көзделіп отыр. Сонымен қатар өңірлік басылымдар, өңірлік медианың өкілдерінде оқытуды жоспарлап отырмыз. Сонымен қатар оқығысы келген кез келген азаматты ол жерге тартуға болады. Қазір біз дайындық үстіндеміз. Медиа менеджерлерді дайындау мектебі болады ғой деп ойлаймын сол жерде. Биыл отандық медиа индустрияның тың жаңалығы президент телерадио кешенінің құрамында Жібек жолы телеарнасының ақпарат алаңына қосылуы болды. Дәлірек үлкен ұжым қайта түледі. Құрамына ғасырдан астам тарихы бар Қазақпарат халықаралық ақпарат агенттігі мен Қазақ ТВ телеарнасы кірді. Ал Қазақ ТВ биылғы сәуірден бастап Жібек жол атауына ие болды. Бұқаралық ақпарат құралдар форумында телеарнаның аз уақыт ішінде атын қалыптастырып, абырой артқаны айтылды. Қазіргі таңда біздің контентімізді өзгеріп, Қазақ ТВ телеарнасы күнделікті жаңалықтар және жаңалықтар топтамасын шығарып отыр. Оның үстіне бізде екі тармақ бар, яғни біреуі ішкі нарыққа арналған. Біздің Қазақстанның барлық аймағын қамтыса, екінші тармақ ол әлемдік бағытта, яғни 120 елге тарайды. Біздің де қазір
Қазақтағы телеарнасы бес тілде: қазақша, орысша, ағылшынша, өзбекше және қырғызша хабар таратады. Айта кетейік, медиафорум осымен 6-шы рет Астанада өтіп жатыр. Биыл 10 елден 150-ге жуық сарапшылар мен ақпарат саласының мамандары қатысуда. Апталық барысында 30-дан астам іс-шара өтеді деп жоспарланған. Асылбек Тойбек, Жаңа Уақыт. Түркістанда ескерткіштерді қорғайтын халық құнды мұра, қасиетті орындар мен тұрақты туризм бойынша халықаралық конференция өз жұмысын бастады. Басқосуға ЮНЕСКО-ның бастамасымен 20 елден 60 халықаралық сарапшы қатысуда. Олар бүкіл әлемдік мұраларды сақтау және қалпына келтіру, Қожа Ахмет Яссауи тұлғасы мен еңбектерінің түркі халықтары үшін рөлі тақырыбын талқылады. Толығырақ өңірдегі тілшіміз жалғастырады. Халықаралық конференцияның Түркістанда өткізілуі тегін емес, өйткені өңірде құпиясы толық ашылмаған тарихи ескерткіштер көп. Ғалымдар бүгінгі жиын ескерткіштерді зерттеу саласындағы көптеген кемшіліктерді жоюға және халықаралық қарым-қатынасты нығайтуға мүмкіндік береді дейді. Осы мавзолейімізді сіздер жақсы білесіздер, ЮНЕСКО-ның материалдық мұрасы тізіміне енді, және осы тізімге енген барлық тарихи ескерткіштердің, олардың міндетті түрде осындай оларға арналған конференциялар болып тұрады, ғылым жиындар, ол жерде сол ескерткіштің қазіргі кейпі, ол жердегі жалпы тағы да қандай мәселелер зерттелді, зерттелмеді, мұны осының бәрі отырып бірге сараланып, ары қарай жұмыс жасалынады деп сенеміз. Ел президенті түркі өркениетін жаңғыртуды ең алдымен Қожа Ахмет Яссауи мен қасиетті Түркістан мұрасын бүкіл әлемге таныстырудан бастауға шақырған еді. Яссауидің мұрасы Қазақстаннан тыс елдерде де белгілі. Одан бөлек конференцияда көтерілген басты мәселенің бірі Қожа Ахмет Яссауи кесенесін сақтау. Өйткені оның жыл сайын тозып бара жатқанын мамандар айтып дабыл қаққан болатын. Түркиялық ғалым Әли Яман түркі елдеріне ортақ мәдени мұраны келер ұрпаққа қаз қалпында жеткізу баршамызға парыз дейді. Менің ойымша өнеме... Сіздер білетіндей 1403 жылдары Әмір Темір Қожа Ахмет Яссауи кесенесін салдырды. Арада 100 жыл өтсе де Тәжікстан мен өзге де мемлекеттерден адамдар зиярат етуге келеді. Біз археология, туризм жайлы ойларымызды ортаға салып, пікір алмасуымыз өте маңызды. Келер ұрпаққа кесенені сол күйінде жеткізу біз үшін үлкен міндет. Көп кіші осы жерге. Үш күнге жоспарланған халықаралық конференция аясында бірқатар меморандумға қол қойылды. Мәселен, Әзірет Сұлтан мемлекеттік тарихи мәдени қорық мұражайы мен Шығыс Азияның Турин археология мен археологиялық қазбалар орталығы өзара ынтымақтастық пен байланысты нығайту туралы келісімге келді. Қол қою рәсімі өтіп жатыр. Іс-шараны ұйымдастырушылар тарихи ескерткіштер әр елдің мәдени рухани дамуының негізі. Сондықтан бүгін бастау алған халықаралық конференция жыл сайын дәстүрлі түрде өткізілетін болады деп отыр. Нұркен Әкімхан, Жаңа Уақыт, Түркістан облысынан. Президенттікке кандидат Қасым Жомарт Тоқаев республикалық қоғамдық штабқа барып, сайлаушылармен кездесті. Ел бойынша Қасым Жомарт Тоқаевтың 227 қоғамдық қабылдау ашылған. Сайлаушылардың ұсыныс тілектері сол орындарда қабылданады. Қазірдің өзінде келушілер көп. Мәселен, алғашқы күннің өзінде 100-ге жуық өтініш түскен. Ал президенттікке кандидат Нұрлан Әуесбаев Ақтөбе облысына жұмыс сапарымен барды. Ол Бестамақ ауылының жергілікті тұрғындарымен кездесті. Ауыл тұрғындары кандидатқа Ақтөбе-Астрахань республикалық жолына қатысты мәселен жеткізді. Бұл жолдың бойында көлік қозғалысы қатты. Оны кесіп өту қауіп тудырып отыр деді тұрғындар. Салтанат Тұрысбекова болса, Қарағанды қаласында құқық қорғаушылармен кездесті. Сондай-ақ ол тұрмыстық зорлық, зомбылық құрбандарына көмек көрсету орталығына барып, қиын жағдайға тап болған қызметкерлермен және әйелдермен жүздесті. Ол өзінің үгіт-насихат бағдарламасын таныстырып, сайлауда басымдық беретін мәселелерін атады. Кандидат Жигули Дайрабаев Түркістан облысының ауыл шаруашылығы өндірушілерімен кездесті. Кездесуге ірі шаруа қожалықтарының басшылары, фермерлер, мақта өсірушілер мен диқандар қатысты. Фермерлер су тапшылығы жайлы алаңдаушылықтарын айтты. Тұрғындар бұл мәселе жыл сайын күрделеніп отырғанын сөз етті. Президенттікке кандидат Мейрам Қажыкен болса, бүгін Ұлытауға барды. Сапар барысында Жезқазған мен Сәтбаевтағы сайлаушылармен кездесу көзделген. Бұған дейін ол Павлодар өңірінде болған еді. Онда облыс орталығы мен Ақсудағы ірі өнеркәсіп орындарының қызметкерлерімен кездесті. Қажыкеннің өңірлік штабтары еліміздің 14 қаласында орналасқан. Қазақстан Республикасы президенттігіне үміткер Қарақат Әбден болса, астаналық сайлаушылармен кездесті. Жиынға қала тұрғындары
мен ұлттық киім өндірушілері, қолөнер шеберлері жиналды. Үміткер ұлттық киім өндірушілердің еңбегімен ұлттық киім өндірісіне қатысты мемлекет кеңінен қолдау көрсету керектігін айтты. Кездесу барысында ұлттық киімдер шеруін өткізу ұсынылды. Елімізде ең өршіп тұрған үш дертке ем болатын препараттар шығарылмақшы. Денсаулық сақтау министрлігі бұған дейін қант диабетіне қарсы дәр-дәрмек шығаратын әлемдік өндірушімен келісімге келсе, енді қатерлі ісікпен күресетін компаниямен келісі жүргізіп жатыр. Бұл алпауыттар Қазақстанда өз өндірісін құрып, технологияларын енгізуге дайын. Бұл туралы Астанада өтіп жатқан арнайы форум алаңында айтылды. Пандемияға дейін ИВЛ аппараты дегенде люди бір естейтін біз. Өкпені жасандырумен тынсалдыратын құрылғының қадырын дерт өршіп кеткенде бірақ ұғындық. Оған дейін Германиядан, Қытайдан бірдекіл аппарат сатып алып келген Қазақстан мұны өзінде жасап шығуды бірден қолға алды. Шетелдік аппараттарының бұл аппараттың айырмашылығы бұл сапада. Себебі біздің инженерлер бәрі өзіміз Қазақстанда әрқай уақытта келіп өздері көрсетіп қалай жұмыс істейтінін және бірінші бұзылып қалса да өзі жөндеп береді. Екіншіден ол баға. Баға біздің шетелдіктерден қарағанда 30-20% арзандау. Алғашқы күні форум аясында отандық фармацевтика саласының мәселесі талқыланды. Сегодняшний рынок. Қазіргі фармацевтика нарығы қарқынды дамып келеді. Пандемияның әсері болар, мемлекет те бұл салаға көңіл бөле бастады. Әр компания өзінің нарыққа ұсынатын тауар түрінің сан алуан болғанын қалайды. Сол үшін бүгінгі күні 8 шетелдік компаниямен бірлесе жұмыс істеуге келісіп отырмыз. Форум алаңында ұйымдастырылған бұл көрме отандық медицина саласының соңғы жаңалықтарымен бөлісуге таптырмас алаң. Биылғы көрмеге Беларусь, Венгрия, Ресей және Түркиядан 60-тан астам компания қатысты. Жиын ертеңде жалғасады. Шынар Асанқызы, Наурыз Базаров, Жаңа Уақыт. Енді Шымкент қаласының тұрғындары құлақ мұрын ауруларын жергілікті қалалық клиникалық ауруханасында емдете алатын болды. Сол мекемеде оторинолорингология бөлімшесі ашылды. Ақ халаттылар бұрынғыдай науқастарды Алматы мен Астана қаласына жібермей-ақ өздері сауықтыра алады. Бөлімшенің жай-күйі нешік, әлеуеті қалай? Тілші сабақтасын. Бөлімше 20 орынға лайықталған, 2 дәрігер 22 медбике бекітілген. Дәрігерлер құлақ мұрын, тамақта кездесетін ауру түрлеріне диагностикалық тексерулер жасап, толық емдеу жұмыстарын жүргізеді. Тіпті 8 түрлі ота түрінде осы жерде жасай береді. Бұл үшін аурухана бюджетінен 15 миллион қаражаттай бөлініп, қажетті ота жасағанға құрал саймандар алынып берілді. Орта есеппен қазір 20 төсекте бүгін 17 науқас жатыр. 15-17 науқасқа дейін емделіп жатыр. Күн сайын. Әбдібек Матаев Шымкент қаласында тұрады. Қызының дертіне еміздеп Алматыға барған екен. Шымкентте құлақ мұрын ауруларын емдейтін бөлімше ашылғанын естіп, кері қайтыпты. Қуанып тұр, жүзінен байқалады. Қызымның құлағында пердесі жоқ. Осы жөнді біз Алматыға бардық, порталменен 3 ай күттік ол порталда. Болмады, қайттық. Операция жасатайын деп жатырмыз енді. Әрине қуанышты. Қала тұрғыны ретінде қуаншымыз. Елімізде құлақ мұрын аурулары жасарып барады. Бұл дертке шалдыққан науқастар саны да артып отыр. Бөлімшеде дәрігерлер шұғыл және жоспарлы түрде емделетін науқастарды қабылдайды. Нұрлан Әлімбаев, Талғат Өлебеков, Асылбек Мансұрхан, Жаңа Уақыт, Шымкенттен. Атырау облысында биыл бос орындар жәрмеңкесінің арқасында 700-ден аса азамат жұмыс тауыпты. Жалпы жыл басынан бері жұмыс берушілердің 36 жәрмеңкесі ұйымдастырылып, оған аймақтағы 41 ірі мекеме қатысқан. Шарада 1000-нан аса бос орын ұсынылды. Сонымен қатар екі қолға бір күрек таппай жүргендерге мамандар 2021-2025 жылдарға арналған кәсіпкерлікті дамыту жөніндегі ұлттық жоба шеңберінде көрсетілетін әлеуметтік қолдау шаралары туралы ақпарат берді. Биылдан бастап ұлттық жоба шеңберінде 1654 адам жұмыспен қамту жоспарланған болатын. Сол мақсатта осы жәрмеңке ұлттық жобаға шараның ішіндегі кәсіпкерлік мақсаттағы, құрылыс мақсатындағы және тұрғын үй коммуналдық шаруашылық мақсатындағы мердігер мекемелердің қатысуымен де бұл өткізіліп жатыр. Сапасыз интернет үшін еліміздің байланыс операторлары шамамен 271 миллион теңге айыппұл төлейді. Ал бұл туралы цифрлық даму, инновациялар және аэроғарыш өнеркәсібі министрлігі хабарлады. Яғни байланыс операторлары интернеттің
жүйріктігіне жауапты. Ал ол өдеден шықпаса, айыппұл арқалайтыны туралы ескертілген болатын. Осы ретте байланыс сапасының жаңа параметрлері бекітілген. Соған сәйкес бақылау жұмыстары да күшейтілді. Қазақстан шетелдіктердің екінші отанына айналды. Мәселен, Ақтөбеде 10 жылдан бері Массачусетс штатының тумасы Нейтан Лоулер тұрады. Ол алдымен Астанада бір жыл жұмыс істеп, кейін Ақтөбе Назарбаев зияткерлік мектебіне ауысқан. Әріптесіміз шетелдік педагогпен кездесіп, оның қазақ тіліне, ұлттық пен ұлттық мәдениет пен тағамдарға не себепті қызыққанын білді. Нейтан Лоулер Американың Массачусетс штатындағы Ньюбериппорт шағын қаласында дүниеге келген. Шетелдік педагог Назарбаев зияткерлік мектебінде ағылшын тілінен сабақ береді. Оның балалармен өз жұмыс тәсілі бар. Я полюбил английский язык. На его руках очень интересно. Мен ағылшын тілін жақсы көріп кеттім. Ол ақпаратты түсінікті жеткізеді. Соның арқасында тілді тез әрі кең көлемде қабылдай бастадым. Өйткені әрдайым әртүрлі мазмұнда өтеді. Бүгін қандай тамақ бар? 10 жыл ішінде Нейтан қазақ тілін жетік меңгеріп, ұлттық тағамдарды ұнатып қалған. Мен шай ішемін, бірақ көп емес. Мен таңда, анда-санда шай ішемін, мен де кофе ішемін. Қазақтар көп шай ішеді. Маған жент қата ұнайды, барсақ өте едемді. Жалпы, балы қазақ ет, қазақ тамақ қата ұнайды. Мұғалім америкалықтардан қазақтардың айырмашылығы мұнда отбасылық байланыстар анағұрлым дамығанын айтады. Мысалы, 18 жастан кейін балалар ата-аналарымен ары қарай бірге өмір сүре алады. Ал ақшта олай емес. Нейтан Қазақстанда бейтаныс адамдардың үнемі емен жарқын сөйлескісі келіп, тез әңгіме бастайтыны да жақсы қасиет деп бағалайды. Қазақстанда менің тәжірибемде кімсіту көрген жоқпын. Қазақстан өте толеранттылық ел. Көп ұлттар бірге өмір сүріп. Елімізде тыныш, елімізде қауіпсіз. Мен шетел адам. Бірақ мен шетел адам болғандықтан, мен көшеде болғанда проблем ешқашан. Проблем жоқ. Проблем әрқашан жоқ. Қазақ адамдар өте қонақ жай. Нейтанның айтуынша, штаттарда Қазақстан туралы ақпарат аз, сондықтан адамдар арасында біздің ел жөнінде қате түсініктер қалыптасқан. Мұнда келген соң америкалық қазақ елінің, атап айтқанда Ақтөбенің қаншалықты дамығанына таң қалған. Осы уақыт ішінде ол Орал, Атырау, Тараз, Түркістан қалаларын аралап, ауыл өміріне тәнті болыпты. Енді Нейтан шетелдіктерді Қазақстанға осында тұруға және бәрін өз көзімен көруге шақырып отыр. Асылбек Тойбек, Лейла Уэсова, Жаңа Уақыт. Нобель лауреаттары Қазақстанда. Елордада осымен 5-ші рет Нобель Фест фестивалі басталды. Әлемдегі ең үздік новаторлар мен ғалымдар, ғылым, білім, технология, инновация және күн тәртібінде тұрған өзекті мәселелер жөніндегі ойларын ортаға салады. Сондықтан кез келген адам бұл жерден өзіне қажеттісін табады дейді ұйымдастырушылар. Ал 2007 жылы Нобель сыйлығының лауреаты болған Райк Вон Чунг бұл жиынның басты қонағы. Атақтарынан атыр күйтін ғалымдардың әңгімесі Астана-Ташкент телекөпірі арқылы Әзербайжан, Ресей, Өзбекстан, Түркия, Қытай, Пәкістанға таралады. Негізгі мақсат жаһандық білім мен ғылымды әлемнің кез келген бұрышында қол жетімді ету дейді мұндағылар. Сегодня Нобелевский фестиваль охватывает... Белгілі спикерлер Астанада 3 күн бойы лекция оқиды. Олардың барлығы өз саласындағы үздіктер. Білім мен ғылымға шөлдегендер үшін бұл таптырмас дүние. Жыл сайын қатарға қосылып жатқандардың саны көбейіп жатқаны қатты қуантады. Тұңғыш рет Қазақстанда климаттық экономика орталығының ашылуы бойынша меморандумға да қол қойылады. Бұл да тарихи сәт. Бұдан бөлек ғалымдар онлайн форматта лекция оқиды. Айта кетсек, фестивальге жыл сайын 14-тен астам Нобель сыйлығының лауреаттары, ғылымдағы Оскарды еленіп жүрген азаматтар, әлемдік инноваторлар, 155 елден 500 университет және 500 мыңнан астам адам қатысады. Қостанай облысында 5 миллион тонна астық жиналды. Өңірде дәнді дақылдардың әр гектарынан
12,16 центнерден өнім алынды. Бұл көрсеткішпен Қостанай республика бойынша екінші орында тұр. Қазір егін жинау науқаны толығымен аяқталды. Соңғы 2 жыл аймақтың фермерлері үшін нағыз сынаққа айналған. Ауа райының қолайсыздығы егін жинауға кедергі болса керек. Салдарынан жергілікті кәсіпорындар шығынға батқан. Ал биыл жауын-шашынның көп жауынның арқасында жағдай едәуір тұрақталды. Шаруа қожалықтары жыл сайын әлеуметтік маңызы бар дақылдар үшін егіс алқаптарының санын көбейтуге ден қойған. Мысалы, өңір өзін қарақұмықпен толықтай қамтамасыз етіп отыр. 30% мы зерновые сеем. Біз әр тараптандыру бойынша 15 жылдан астам жұмыс істеп келеміз. Майлы дақылдардың шамамен 60%-ын себеміз, қалған 30%-ы дәнді дақылдар. Әр тараптандыру есебінен зығыр, күнбағыс, бұршақ дақылдарының есебінен бізде экономика дамуда. Сондықтан біз көлік паркін жаңарталдық. Бізде жоғары өнімді техника, америкалық, канадалық өндіріс кептіру қондырғылары бар. Ал Түркістанда 100 жыл бойы ұмыт болған егіншілердің тарихи асы әзірленді. Әлім ботқасы деп аталатын тағам ертеректе егіншілікпен айналысқан шаруалар арасында кеңінен танымал болған. Сондай-ақ ол құдай асы ретінде тегін таратылған көрінеді. Көне астың шығу тарихы да тереңде жатыр дейді ғалымдар. Бір деректерде қалым әлім ботқасы деп аталса, енді бірінде атала көже деп көрсетілген. Тарихи асты өзіндік әдісімен әзірлеуден өзге түрлі наным сенімдерді қалыптасқан. Тағам қазаннан құйылмас бұрын қариялар бата берген. Одан кейін ғана астауға салатын болған. Енді әлім ботқасы аптасына 2 рет қала қонақтарына тегін таратылады. Тарихшылардан кеңес алып, енді қазір осы дәстүрді қайта жаңғыртып жатырмыз. Халим астың таратуы енді апта сайын 2 рет өтеді. Негізі дәстүр бойынша жұма күні және дүйсенбі күні кезінде өткізілген 500 жыл бойы. Бірақ енді біз қазір туристерге қарап, жұма күні зияратшыларға, суббота күні туристерге арнап жасаймыз. Жантақтан ине, жаңқадан түйме жасағандар Қызылжар өңіріне жиналды. Мұнда суретші, ұста, зергер де бар. Халықаралық қол өнершілері фестивалінде Қазақстан, Ресей, Тәжікстан және Қырғызстаннан өнерлі өкілдер келді. Машақатты әрі мақтаулы жұмыс. Ресейлік қол өнер шебері Надежда Еремеева кәсібінің қыр-сырымен бөлісті. Ол қылқаламның сиқыры мен бояудың тылсымы бар дейді. Сондықтан осы өнер түріне ықылас қойған әріптестеріне дән риза. Бұл Орал Сібір туындысы. Оның бірегейлігі екі түс қолданылуында: сары жасыл немесе қызыл сары, бүрсекегенде гүл немесе жапырақ салынады. Ал менің екінші бағытым керамика. Сазды өзім дайындаймын, өзім бояймын. Ал алматылық шебер фестивальге күміс пен түсті металдан жасалған әшекей әкелді. Рыскелді Мұсаев 45 жылдан бері зергерлікті жанына серік еткен. Бұйымдарын ұлттық нақышта дайындайды. Қазақтың қол өнерінен айлансам, негізі мен бала шағымда бәрі осындай жүзбен айлансам. Мен бала немерелерім де қазір тырысып жатыр осындай жұмыстарға. Көрші елдің қол өнершілері шараға құрғол келмеген. Қырғыз шеберлері облыстық мұражайға металдан және былғардан жасалған белбеу тарту етті. Салихарттық хас мамандар ағаштан ойылған мүсін сыйлады. Бұл әшекей мен ән кеші болды. Халықаралық қолөнершілер фестивалі бүгін мәресіне жетті. Өнер көзі халықта демекші, шара шеберлердің шыңдалуына үлкен сеп болды. Нысаналы ғыл жаңа уақыт.